Петропавлдағы ноутбук, планшет және дербес компьютерлер шығаратын зауытта жергілікті қамту үлесін 60%-ке дейін арттыру жоспарлануда. Қазіргі таңда кәсіпорын IT-техникаларының ірі тораптық жабдықтарын құрастырумен айналысады. Алдағы уақытта өндірістің екінші және үшінші кезеңін іске қосуды жоспарлап отыр. Второй этап – это производство. Екінші – компьютерлік техникаға арналған блоктар мен тораптар шығару. Үшінші кезең – біздің кәсіпорында компьютерлік техниканың өндірісін 70%-ке шоғырландыру. Производство компьютерлік техника нашем предприятии. Өткен жылы ғана кәсіпорын 49 мың дана компьютерлік техниканы шығарған. Оның барлығы білім министрлігінің қажеттіліктері үшін шығарылған. Мамандардың айтуынша, Қазақстанда жасалған компьютерлердің шетелдік аналогтардан айырмашылығы жоқ. Айта кетейік, зауытта шығарылған әрбір өнім Microsoft корпорациясының лицензияланған операциялық жүйесімен жабдықталған. Отвечает требованиям в работе сети, доступа в интернет и даже в некоторых. Ол желіге, интернетке қосылуға қойылатын талаптарға сай келеді. Тіпті кейбір бөліктерінде білім және ғылым министрлігі қойған талаптардан асып түседі. Планшеттің құрамында 4 гигабайт жедел жады орналасқан 4 ядролы процессор бар. Жалпы жады 16 гигабайт. 4 ядролы Целерон процессоры, 8 жедел жады және 64 жалпы жады бар ноутбук те бар. Стационарлық компьютер кеңсе жұмысынан бастап, ойындарға дейін кең көлемде жұмыс істейді. Имеют широкую линейку исполнения от простых, так скажем, для работы в офисе и до игрового решения. Айта кетейік, зауыт басшылығы жақын арада модемдер мен перифериялық құрылғылар шығаратын жаңа цех құрылысын жоспарлап отыр. Бұл өз кезегінде желінің қуатын жылына 100 000 дана компьютерлік техникаға дейін арттыруға мүмкіндік береді.